оқушылар сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар біліп жүремінге жазылып лайк басасыздар ма өтініш морфология дербес сөздердің грамматикалық мағыналарын тексеретін грамматикалық сөз тұлғаларының қызметі мен қалыптасу даму заңдылықтарын зерттейтін тіл ғылымының бір саласы морфологияның негізгі материалы морфема морфология сөздің грамматикалық тұлғаларын жеке бір тілдегі сөздердің диахрондық тарихи даму синхрондық қазіргі кездегі көрінісімен зерттейді морфология сөз тұлғаларының түрленуін бөлшектенуін әртүрлі өзгеріске түсуін анықтау мақсатында салыстыра зерттеу жүйесімен де айналысады сөздің тұлғасы мағынасы және атқаратын қызмет сөйлем құрамында ғана анықталатын болғандықтан сөзді синтаксиспен байланысты қарастырады демек сөзді лексика грамматикалық сипаты тұрғысынан айқындайды морфология сөздің грамматикалық тұлғаларын жеке бір тілдегі сөздердің диахрондық тарихи даму синхрондық қазіргі кезде көрінісімен де зерттейді морфология сөз тұлғаларын түрленуін бөлшектенуі әр түрлі өзгеріске түсуін анықтау мақсатында салыстыра зерттеу жүйесімен де айналысады сөздің тұлғасы мағынасы және атқаратын қызметі сөйлем құрамында ғана анықталатын болғандықтан сөзді синтаксиспен байланысты қарастырады демек сөзді лексика грамматикалық сипаты тұрғысынан айқындайды қазақ тіл білімі морфология атау сөздер көмекші сөздер одағай сөздер синтаксис сөз тіркесі сөйлем және оның түрлері жай сөйлем құрмалас сөйлем морфология грекше морф түр тұлға логос сөз ілім дербес сөздердің грамматикалық мағыналарын тексеретін грамматикалық сөз тұлғалардың қызметі мен қалыптасу даму заңдылықтарын зерттейтін тіл ғылымының бір сапасы морфологияның негізгі материалы морфема морфология сөз құрамы оның екі түрі бар дара сөз түбір сөз тоғынды сөз күрделі сөз екінші қос сөз біріккен сөз қысқарған сөз тіркес тіркескен сөз қосымша оның екі түрі бар жалғау көптік септік жіктік тәуелдік жұрнақ сөз тұру, су сөз тудырушы сөз түрлендіруші сөз табы оның тоғыз түрі бар зат есім сын есім сан есім есімдік етістік істеу шылау еліктеу одағай так мынау орысшалары морфология оның бен оның формалары туралы тіл білімнің саласы сөздер жеке жеке тұрғанда түбір қалпында жұмсалады да сөйлеу кезінде бір бірімен түрлі байланысқа түседі бұл байланыста тілдегі түрлі бөлшектер жүзеге асырады олар түбір мен қосымша болып жіктеледі түбір сөздің мағына беретін бөлшегі болса жұрнақ сөз тудырушы сөз түрлендіруші болып бөлінеді ал жалғау төрт топқа бөлінеді сөзбен сөздер морфология сөз құрамы түбір жұрнақ жалғау жұрнақ сөз тудырушы сөз түрлендіруші жалғау көптік жалғау жіктік жалғауы тәуелдік жалғауы септік жалғауы біліп жүремінге жазылыңыз лайк басыңыз